Сенатқа заңгерлер керек. Спикер Мәулен Әшімбаев жоғарғы палаты жұмысына заңгер мамандығын меңгерген сенаторлар келсе дейді. Нам нужны юристы. Бізге заңгерлер керек. Парламентте өте көп күрделі заңдар қаралып жатыр. Бүгін қабылданған банкроттық туралы заңда осындай құжаттардың санатында. Сондықтан мұндай қиын заңдарды пысықтап, талқылау үшін бізге білікті заңгерлер керек. Алдағы сайлау нәтижесі бойынша бізге мықты мамандар келеді деген ойдамын. Естеріңізге сала кетейік, 2023 жылдың 14 қаңтарында елімізде парламенттің жоғары палатасына сайлау өтеді. Сөйтіп жылдың басында 20 өңірден бір-бір өкіл сенат депутаттығына сайланбақ. Сайлауды өңірлік мәслихат депутаттары өткізеді. Кандидатура депутаты болғысы келетін адамның өзі немесе мәслихат депутаттары ұсынады. Қазір сайлауға қатысатын үміткерлердің аты-жөні белгілі. Парламенттің жоғары палатасында 53 азамат депутат мандатына ие.